5-10-20 жаңа тұрғын үй бағдарламасы бойынша баспананы тек жаңа тұрғын үй кешендерінен және жеке құрылыс салушылардан сатып алуға болады. Бағдарламада қолданыстағы тұрғын үйлер қарастырылмайды, ал күзде ескі үйлер арзандайды деп күтілуде. Мұндай баспаналардың құны жаңа үйлерге деген сұранысқа байланысты қалыптасады. Жалпы жаңа мемлекеттік бағдарлама жылжымайтын мүлік нарығына қалай әсер етеді? Бұл туралы әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Ғазиза, сонымен 5-10-20 бағдарламасымен үй алу үшін зейнетақы жинақтарын пайдалануға мүмкіндік бола ма? Иә, Жамбыл, бұл соңғы уақытта қызу талқыға түскен тақырыптардың бірі. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің хабарлауынша, жұмыс тобы бағдарламаға қатысты сауалдарды әлі қарастырып жатыр. Бірақ зейнетақы жинақтарын пайдалануға мүмкіндік берілуі екіталай. Мемлекеттік бағдарлама халықтың әлеуметтік осал топтарын баспанамен қамтуға бағытталған. Ал олардың зейнетақы шотында нақты қанша ақша болу керек, бұл сомада әлі есептеліп жатыр. Елімізде жаңа тұрғын үйлердегі пәтерлерге сұраныс 10%-ке өседі. Қазақстандық риэлторлар осындай болжам жасады. Жылжымайтын мүлік нарығына 5-10-20 жаңа тұрғын үй бағдарламасы осылайша әсер етуі мүмкін. Бағдарламаға қатысушылар әкімдікте тұрғын үйге кезекте тұруы шарт. Бұл негізінен көп балалы отбасылар, жетімдер, әскери қызметкерлер, бюджет қызметкерлері, аз қамтылған отбасылар, мүмкіндігі шектеулі адамдар. Елімізде осындай кезекте тұрғындардың жалпы саны 500 000-нан асады. Қазақстан жылжымайтын мүлік федерациясының басшысы Ермек Мүсіреповтың пікірінше, 5-10-20 тұрғындарға қолжетімді баспана сатып алуға жақсы мүмкіндік. Екінші жағынан жаңа ипотекалық бағдарлама төтенше жағдай кезінде құлдыраудан кейін жылжымайтын мүлік нарығын қалпына келтіруге көмектеседі. Қазақстанда жалдамалы пәтерлер қанша тұрады, бұл туралы нарықтағы баға айдарында айтып береміз. Петропавлда бір бөлмелі пәтерді 40 000 теңгеге жалға алуға болады. Қарағандыда мұндай баспана 45 000 теңгеге беріледі. Ал Шырайлы Шымкентте бір бөлмелі пәтерді 50 000 теңгеге бір айға жалға аласыз. Батыста 5 000 теңгеге қымбат, Ақтөбеде оның құны 55 000 теңге. Ал Өскеменде 60 000 теңге тұрады. Атыраудағы бір бөлмелі пәтерлер 70 000 теңгеге жалға беріледі. Алматыда баға тіптен жоғары 85 000 теңге. Ал Елордада берілетін пәтерлер ең қымбат деп айтсақ болады. Бір бөлмелі пәтер мұнда 90 000 теңгеге жалға тапсырылады. Сәуірде өнеркәсіп орындарының өнімдері ең қатты арзандаған кезең болды. Статистика комитетінің мәліметіне сай, бір жылда баға 13%-ке төмендеген. Әсіресе тау-кен өндірісі қатты құлдырады. Бұл әлемдік мұнай мен метал бағасының арзандауымен байланысты. Ал өңдеу өнеркәсібіндегі жағдай керісінше. Сәуірде баға орта есеппен 1,2%-ке өсті. Мәселен, тамақ өнімдері, темекі, тоқыма бұйымдары, химия өнеркәсіп өнімдері, резеңке және пластмасса бұйымдары және көлік өндірісінде бағаның өскені байқалады. Жалпы өнеркәсіптегі бағаның өзгеруі тұтынушылық инфляцияға ықпал етеді. Атап айтқанда, егер мұнайдың арзандауы отын ресурстарының қымбаттауын тежесе, ал өңдеу өнеркәсібінде бағаның өсуі азық-түлік және азық-түлік емес тауарлардың құнына ықпал ететін болады. Болжам бойынша, биыл өнеркәсіптегі бағалар орта есеппен 17%-ке төмендейді, ал тұтыну инфляциясы 8,1%-ке дейін жетеді. Елімізде бір жылда алкоголь өнімдері 6%-ке қымбаттады деп хабарлайды Energyprom.kz. Мысалы, Қарағандыда арақ бағасы өскен. Бұл сусынның 1 литрі 3100 теңге тұрады. Нұрсұлтан мен Атыраудағы ең қымбат арақ 3700 теңге төңірегінде. Ал ең арзан арақ Семейде. Айта кетерлігі, карантин кезінде Қазақстанда алкоголь өнімдерінің өндірісі қысқарған. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда коньяк 5%-ке, арақ 6,7%-ке, ал ликер және басқа да алкоголь өнімдерінің өндірісі бірден 51,1%-ке кеміді. Табиғи жүзім шарабы 30%-ке қысқарса, сыра 2,9%-ке қысқарды.
Бірінші маусымнан бастап, азық-түлік тауарларын экспорттауға қойылған шектеулер мен квоталар тоқтайды. Бұл туралы еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі хабарлады. Шектеулер төтенше жағдай кезінде азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында енгізілген еді. Бірақ ауыл шаруашылығы министрлігі төтенше жағдай кезінде бірқатар ауыл шаруашылығы өнімдерін квота бойынша экспорттауға рұқсат беріп, кей азық-түлік тауарларының елден шығаруға тыйым салған болатын. Қазір төтенше жағдай тоқтағандықтан уақытша кедергілер алынып тасталмақ. Елордалықтар Смарт Астана қосымшасы арқылы 700 мыңнан астам пітір садақа берген. Бұл туралы Астана Innovations баспасөз қызметі хабарлайды. Мобильді қосымшада 5 мешіттің тізімі бар. Бұл Хазрет Султан, Ырыскелді қажы, Ақ мешіт, Нұр Астана мешіті, Әл-Ғани мешіттері. Қазақстан діни басқармасы белгілеген төлем көлемі адам басына 370 теңге. Ораза басталғанда мешіттер жабық болғандықтан тұрғындар пітір садақаны телефон арқылы төлей бастаған. Мамандар қайырымдылықтың бұл түрі қауіпсіз екенін алға тартады. Еске салайық, дүйсенбіден бастап еліміздегі мешіттер қайта ашылды. Олар таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Соңғы ақпарат. Отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың орташа бағамы 415 теңге 11 тиын, евро 451 теңге 38 тиын, рубль 5 теңге 74 тиын. Мендегі жаңалықтар легі осында. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова экономика жаңалықтармен таныстырды.